қызылорда облысында екінші дүниежүзілік соғысына қатысқан қарт майдангер төлеген жүнісов жүз жасқа толды қан майданда берлин шайқасына дейін қатысып жеңіс туын желбіреткен соғыс ардагері әлі де тың небәрі он тоғыз жасында майдан даласына аттанған ол жаяу әскер сабында пулеметші болған украинаның бірнеше қаласын жаудан азат ету жолында ерен ерлік көрсетіп бірінші дәрежелі ұлы соғысы орденімен наградталған ғасырлық белесті бағындырған қарт жауынгер екі ол екі қыздан тараған ұрпағымен бақытқа бөленіп бүгінде үлкен әулеттің мәуелі бәйтерегі жүзге толған түлігін ақсақал жақындарымен мерейлі күнді атап өтті сыр өңірінде бүгінде көзі тірі екі соғыс ардагері ғана Еліміз аман болсын иә yeah. халқымыз аман болсын ел жұртымыз тыныш болсын ол жастарымыздың барлығы оқып ә, келешегін ә, осы біздің қазақстанға 可是没这次多惨哪！